Шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ, қой мойынды қоян жақ бөкен қабақ, ауыз омыртқа шығыңқы майда жалда, ой желке үңірейген болса сағақ. Теке мұрын салперін ұзын тісті, қабырғалы жоталы болса күшті, ойын детіп бөп-бөлек омыраула, тояттаған бүркіттей салқ төсті. Жуан тақыр бақайла жұмыр тұяқ, шынтағы қабырғадан тұрса аулақ. Жер соғарла сіңірлі аяғы тік, жауырыны етсіз жалпақ тақтайдай ақ. Кең сауырла тар мықын қалбағайла, алды арты бірдей келсе ерге жайыла. Күлте құйрық қыл түбі әлді келіп, көтендігі шығынға аламайла. Ұршығы төмен біткен шақпақ етті, өзі санды дөңгелек келсек өтті. Сырты қысқа бауыры жазық келіп, арты талтақ, ұмасы үлпершекті. Шідірлігі жуандау бота тірсек, бейне жел тынышты екпінді мініп жүрсек, екі көзін төңкеріп қабырғалап, белдеуде тыныш тұрса байлап көрсек. Тығылмай әм сүрінбей жүрдек көсем, иек қағып еліріп жүрсе әсем. Шапса жүйрік мінсе берік жуан жуас, разымен осындай ат мінбесем. Аяңа тымақты алшы кигізгендей, кісіні бұлбұл қағып жүргізгендей. Шапқан атқа жеткізбес бөкен желіс, ыза қылдың қолыма бір тигізбей.